Сәлем достар, мен сіздерге оңай әрі жылдам дайындалатын қатпарлы самсаның рецебімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Тестаның құрамына 1 кг ұн, 3 маргарин, 400 г мұздай су, 2 жұмыртқа, 2 шай қасық уксус, 2 шай қасық тұз керек. Ұнымызды електен өткізіп дайындап алдық. Маргаринді ұнға жақсылап аунатып аламыз, себебі теркаға жабыспау керек. Маргаринді әр теркадан өткізген сайын маргаринімізді алып, жан-жаққа шашып, ұнымызбен араластырамыз, себебі маргариніміз жабысып қалмау керек бір-бірімен. Маргаринді теркадан өткізіп болдық, енді барлығын бір келкі жаймен араластырып шығамыз. Енді ұнымыздың ортасын шұңғыл қылып ашамыз. Бірінші жұмыртқаға тұзды, уксусты қосып, жақсылап венчикпен араластырып аламыз. Сосын мұздай холодильниктен алынған суды қосып, тағы да бір араластырып аламыз. Дайын болған суымызды ұнымыздың ортасынан аз-аздан құйып, жаймен қатты мыжғыламай илеуіміз керек. Бұл тестаны осылай жасап қойсаңыз, ұзақ уақытқа жетеді. Қалаған уақытыңызда немесе қонақ келіп қалған жағдайда алып дайындай бересіз. Енді қамырымызды жаймен осылай илей береміз, қатты баспауымыз керек. Міне слоеный тестамыз дайын болды. Енді 4 бөлікке бөліп, жеке-жеке пакетке саламыз. Дайын болған тестамызды морозилкаға салып қоямыз. Қолданар кезде кемі 2 сағат морозилкада тұру керек. Енді салмасын дайындаймыз. 4-5 картоп, 1 пияз керек. Пиязды майдалап, кубиктап тураймыз. Картопты кубиктап турап, үстінен су құйып, дәміне қарай тұз қосамыз. Картопымызды газға қойып пісіріп аламыз. Пиязымызды қызып тұрған табаға салып, үстінен қалағанымызша қара бұрыш қосып, жақсылап қызартып қуырып аламыз. Дайын болған картопымызға пиязымызды салып, картоп езгішпен жақсылап еземіз. Міне салмамыз дайын болды. 2 сағаттан кейін қамырымызды алып бөліктерге бөлеміз. Қамырымыз қатты жұқа болып кетпесін. Салмасына мен картоп саламын. Бұл қамырға картоп жақсы үйлеседі, ал сіздер өздеріңіз қалағандарыңызды салсаңыздар болады. Самсаны түйіп болдық. Бетіне 1 жұмыртқаны, ағын сарысын бәрін араластырып, бетіне жағамыз. Бетіне сәндеп кунжут себеміз. Сіздер мақ қоссаңыздар да болады. Дайын болған самсамызды қызып тұрған духовкаға 225 градуста 25 минутқа қоямыз. Міне самсамыз пісті. Дәмі өте керемет. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Егер ұнаған болса, лайк басып, тіркеліп, комментария қалдырыңыздар.